Сәлем достар, сіздермен бірге мен әдеттегі қыздар. Ал бүгін уақыт машинасын жасаймыз. Подписаться кнопкасын ұмытпай басып қойыңыздар, өйткені бұл септігін тигізеді, білмегендерге білетін болады, жаңадан келгендерге өте пайдалы іс болады және бәрін таңғалдыруға болады. Кеттік. Біз мынандай заттар дайындап алдық. Кварцевый блок, кварцевый плита, рамка, сағат, мынандай алтын есік, әйнек және кнопка. Ал бізге бірінші мына жерді дайындап алу керек. К3. Үстіп жерді қазып аламыз да қойып шығамыз. Өздеріңізге сай қылып дайындауға болады. Міне дайындап болдық. Енді мынандай кварцевый плитамен өйсіп төбесін жауып шығамыз. Енді бізге мынандай превью жағдай болмайды деп ойлаймын. Өйткені мынандай не істеп үлкен томпақ болып кетті оны. Ал енді әйнектерін өздеріңізге сай қоясыздар. Бұл әлі негізгісі емес, негізгісі алда болады. Әйнектерді сап болдық. Керек болса бұлай салуға да болады, бірақ онша емес шығуы да мүмкін. Сонда да болады әдемі. Бізге айтпақшылай, бізге команд блок керек. Команд блокты бұлай жазады достар. Білмегендер болса көрсетіп жіберейін. Бірінші мынандай сызықша қояды, сосын ағылшынша жазу керек буде. Give nick, сосын ама app деген жақсы көремін, app деген салғанды. Сосын command блок. Болды, сосын аласыздар команд блокты. Команд блок бізге керек. Сосын ішіне бітеміз. Time add. Өздеріңіздің қалаған сандарыңыз бойынша мен деген 9, сосын 9. Осылай жазған ұнатым. Сосын мынаны цикл қыламыз достар. Мынаны цикл қыламыз. Сосын мынаны бітеміз да өстіп жүреміз. Ал енді мынандай бітеді ол. Короче, бітеді. Дискотека тыққыз. Достар, бұл жай ғана басы ғана қазір. Кім болған дұрыс. Сосын яққа бітеміз. Мынаны қоямыз да. Бітеміз. Time set day қыламыз. Сосын бізде қазір кнопканы қоямыз да күн қылып жібереді. Күн болып кетеді енді. Ал сосын
бекітеміз. Time set night. Енді бұл түн болып кетеді. Түн. Күн. Түн. Күн. Түн. Күн. Енді мынау енді мен 9999-ға қойдым. Сіздер 1000-ға қойсаңыздар, 2000-ға қойсаңыздар, енді нормально андай күн мен түн ауысатындай болады. Мынау енді бізден дайын тұрған енді уақыт машинамыз. Бұны өздеріңіздің қалағандарыңызша әдемілеуге болады. Сыртын бұндай қылып сал демеймін. Просто әдемілік үшін өзім осындай қылып сала салдым. Нормально болып тұр, достар. Мынаған өстіп жіберсе қалай болады? Басына шешік шығып кеткендей ме? Сіздермен бірге болған мен қыздар. Септігі дейсе жазылып қойыңыздар. Сау болыңыздар. Йоу!